Ауыр атлетикадан Қазақстан құрамасы Грозныйда өткен Ресей президенті кубогында жалпы командалық есепте екінші орынды иеленді. Бесінші халықаралық турнирде қоржынымызға 5 жүлде бұйырды. Илья Ильиннің жеңісі жиналғандарды таңғалдырып таңдай қақтырды. Екі дүркін олимпиада чемпионы Серпей Итереуден және қоссайыс қорытындысы бойынша әлем рекордтарын орнатты. Жылқы көтеруден 191 келілік зілтемірді бағындырған ол 246 келіні Серпей Итереуден жаһандық көрсеткішті жаңартты. 105 келіге дейінгі салмақты екінші орында әлем чемпионы Александр Зайчиков еленді. 94 келіге дейінгі дәрежеде Денис Гулуанов күмістен шілет. Ол жалпы есепте 397 келіне тіркет. Ал әйелдер арасында Светлана Подобедова алтынға бір қадам жақындады. Бірақ салмағы сәл жеңіл болған ресейлік Ольга Зубованың бағымен бабы сәйкес келді. 5-ші жүлдені Александра Аборнева қанжығылады. Ол 75 келіден жоғары салмақта Америка аруы Сара Елизавет Роблеске ғана жол берді. Жүлделер жарысында Ресей командасы топастаса, Қазақстан 2-ші, ал ақш құрамасы үздіктер 3-тігін түйіндеді. Мемлекет және қоғам қайраткері көрнекті ғалым Ахмет Байтұрсыновты еске алуға арналған халықаралық турнир биыл 8-ші рет өтті. Жарысқа еліміздің барлық облыстары мен Өзбекстаннан жалпы саны 250-дей спортшы қатысты. 16 жасқа дейінгі жасөспірім қыздар жеті салмақта, ал ұлдар тоғыз салмақ бойынша жеңімпаздарды өзара анықтады. Алдыңғы толқын ағаларының ізін жалған жастардың аяқ алысы жаман емес. Мамандардың айтуынша, нақ осы жарыста бапкерлер шәкірттерін қазіргі бабын байқап, болашақта оны қандай бағытта дайындау керектігін анықтайды. Біздің осы белгілі дзюдошыларымыз Асхат Жеткеев болсын, Айдын Смағұлов болсын, Сметовтер, осы жаңағы кім Ибраев, Рустам Ибраев. Бәрі де осы кішкентай турнирлерден бастаған бәрі де. Енді үлкен тәжірибе бұл енді. Ұлдар арасында аса жеңіл салмақта өзбекстандық Бахромжан Машрапов топ жарды. Қарағандылық Құралбек Жүнісов 50 келі салмақтың мықтысы атанды. 55 келіде қызылордалық Жанболат Саматұлы қарсыластарының бәрін жеңіп чемпион атанса, астаналық Ғайса Мұсырманов 60 келіде қарсылас шыдатпады. 66 келі салмақта республикалық спорт колледжінің балуаны Дастан Шаяхметов бабында екендігін байқатты. 73 келіде Өзбекстаннан келген Ұлықбек Уроков, 81-де атыраулық Нұрсұлтан Әбуов жеңімпаз атанды. Ал аса ауыр салмақтарда Алматы облысының өрендері ерледі. 90 келіде Амражан Ашиддинов 91 келіден жоғары салмақта Ерсай Нияз жеңімпаз атанды. Қыздар арасында 44 және 48 келі салмақтарда астаналықтар Мәдина Ержан мен Ақмарал Науатбектің мерейлері үстем болды. Сондай-ақ өз салмақтарында алматылық Тамирис Тұлпарова, ақтөбелік Аруна Жангелдина, алматылық Камила Берлікаш және тараздық Арай Аманбековалар турнир жеңімпаздары атанды. Бұл жеңіске жету үшін 4 сағат бердім. Енді бұның бәрі тренердің арқасында ғой. Белгісіздің бәрі оңай емес қой, бірақ өзіңіздің жерлесіңізбен шыққан өте қиын. Финалға шығу үшін салғызбен күрестім. Сарыарқа велотрегінде Астана Про Тим және басқа да 4 топтың тұсауы кесілді. Салтанатты шараға Астана әйелдер тобы, велотрек клубы, сондай-ақ екі құрлықтық ұжым Винафарева мен Астана Сити командалары қатысты. Сонымен қатар отандық велоспортқа сүбелі үлесін қосқан спортшылар марапатталды. Іс-шараны танымал комментатор Сергей Курдюков жүргізді. Елордаға Астана Про Тим көшбасшылары Винченцо Нибали мен Фабио Ару және жуырда ғана команда құрамын толықтырған Гатис Смукулис пен Эрос Капеки келді. Мен өзім Талдықорғаннан, әкешем, туысқандарым бәрі көбісі келіп, осы Астана қаласына әдейі келіп, осы біздің презентацияны көрге келеді. Тек қана мен ғана емес, осы біздің команданың капитаны Винченцо Нибали сияқты, Фабио Аро сияқты әйгілі велошабандоздарды көрейін деп келді. Тұсаукесер рәсімі барысында Дархан Қалетаев бастаған Қазақстан велоспорт федерациясы дөңгелек үстелде бас қосты. Жиында Диас Өмірзақов пен Артем Захаров жаңа маусымда команда сапына қосылатын туралы айтылды. Ал алдағы Рио олимпиадасында тас жолда және тректе бір-бір жүлдеден еншілеу жоспарланып отыр. Швейцарияның шығысында орналасқан Давос қаласында шаңғы жарысынан әлем кубогының үшінші кезеңі өз мәресіне жетті. Жексенбілік жарыста ерлер мен әйелдер еркін стильдегі спринтерлік сайыста сынға түсті. Әйелдер арасында Стина Нилсон топ жарды. Швеция шаңғышысы 1600 метрлік межені 2 минут 39,27 секундта жүріп өтті. Норвегиялық Майкен Касперсен Фалла мен Ингвильд Флюкстад Ойсберг сәйкесінше күміс пен қоланы қанағат қылды. Ал ерлер арасында Италия өкілі Федерика Пеллегриниға теңгелер қарсылас табылмады. Ақтықсындағы жанталаста шаңғысы айқасып сүрінген Сергей Устюгов жүлдеден ерте үмітін үзді. Ал француз Грос Баптист пен норвегиялық Сондре Фослиге соңғы метрлерде жылдамдық жетіспеді.
Қазақстандықтар Николай Чебатько, Денис Володько және Константин Борцов іріктеу сынынан да өте алған жоқ. Әлем кубогының келесі кезеңі 1999-да Италияның Тоблық қаласында жалауын көтермек. Астанада Нұр-Орда мектеп-лицейінде тәуелсіздік күніне арналған қазақ-түрік лицей оқушыларының ата-аналары арасында «Достық 2015» волейбол турнирі өткізілді. Шараның ашылу салтанатына Қазақстанның қоғам қайраткерлері, КТФ халықаралық қоғамдық қорының президенті Дархан Ермаханұлы, Нұр-Орда мектеп-лицейінің директоры Орхан Оздомсук және мұғалімдер мен оқушылар қатысты. Турнирге еліміздің солтүстік аймақтарынан атап айтсақ, Жезқазған, Павлодар, Екібастұз, Қостанай, Астана және Ақмола облыстарында қазақ-түрік лицей оқушыларының ата-аналарынан құрылған 12 команда өзара бақ сынады. Жарысты ұйымдастырудағы басты мақсат – оқушы, ата-ана, мектеп арасындағы қарым-қатынасты жақындату және салауатты өмір салтын насихаттау болып табылады. Әрине, 120 мыңнан тұлпарлар шығады. Мәселе бәрі чемпион болуда емес. Мәселе осындай жақсы дүниелердің ішінде араласып жүргендеріне, аталар бір-бірімен байланыс жасап, бала деген бауыр еді, балалар үшін келіп жатыр мінекей. Сондықтан бұған тек қана құтты болсын айтамыз. Біздің еліміздің басым стратегиялық бағытын айналған жаңа дені сау ұлт, бәсеке қабілетті ұлт демекші, осы мәселені дәріптеу, насихаттау мәселесінде ата-аналар арасында турнир өткізіп отырмыз. Ақтық сынған Нұр-Орда мектеп-лицейі мен Астана командасы шығып, ер балаларға арналған Астана қазақ-түрік лицейінің ата-аналары басын түсті. Шара соңында жарысқа қатысушылар естелікке суретке түсіп, жеңімпаздар кубокпен марапатталды. Астанада баскетболдан ұлттық студенттер лигасының плей-офф кезеңіндегі ойындар өтіп жатыр. Еліміздің алдыңғы қатарлы оқу орындарының намысын қорғауға ерлер мен қыздардан құралған 16 команда Елорда төрінде жүлдеге таласуда. Командалар А және Б тобында айналымдық жүйе бойынша кездесіп жатыр. Әзірге ерлер арасында Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университеті, Халықаралық ақпараттық технологиялар университеті мен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті көш бастады. Ал қыздар арасында Қазақ мемлекеттік қыздар педагогикалық университеті, Бөкетаев атындағы Қарағанды мемлекеттік университеті және Қаз тұтыну одағының Қарағанды экономикалық университеті үздік келеді. Ең басты мақсаты студенттерді спортқа тарту. Өйткені спортпен шұғылданатын жастар денсаулығы мықты болады, рух мықты болады. Сонда бізге қойылған мақсаттарға бәріміз сол жаңағы жастармен, білікті жастармен, денсаулығы зор жастармен біз жетеміз деп біз сенімдіміз. Сондықтан осы үлкен ұлттық қозғалыс. Келесі жыл біз Азияның чемпионатын өткізетін боламыз Алматыда футзалдан. И сосын жазда біздің ұлттық команда, яғни Қазақстанның студенттерінің құрама командасы Бразилияға барып, әлемдік чемпионатына қатысатын болады. Мәселен, кеше Б тобында Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті мен Қаз тұтыну одағының Қарағанды экономикалық университетінің ерлер командалары өте тартысқа толы кездесу өткізді. Қызықты өткен ойын нәтижесінде 57-52 есебі тіркеліп, Қаз ату жігіттері басым түсті. Бүгінгі ойын өте тартысты өтті. Қарсылас командалардың дайындықтары өте мықты. Ұйымдастырушыларға рахмет. Сол енді келесі ойын бізде финал Сарыарқада велотректе болады. Сол ойынға жақсылап дайындалып, жеңістен көрінеміз деп ойлаймыз. Сондай ақ Б тобында өнер көрсеткен Қазақ мемлекеттік қыздар педагогикалық университеті мен Евразия ұлттық университетінің қыздар құрамалары арасында ойында қызықты өрбіді. Петропавл қаласында 15-ші Қазақстан ашық чемпионаты мен Евразия кубогы ұйымдастырылды. Қазақстанның барлық аймағынан және Ресейден келген 500-ге жуық биші өзара бәсекеге түсті. Жас ерекшеліктеріне байланысты бөлінген топтардың арасында халықаралық сайыстардың да жеңімпаздары бар. Жасөспірімдер арасында қызылжарлық жұп Анна Конопкина мен Дани Жаукин топ жарды. Ересектер арасында қарағандылық дуэт Екатерина Матиашина мен Александр Нейзер алтыннан алқа тағынды.